мәжілісте ұсынылған әлеуметтік экономикалық даму болжамы депутаттардың қызығушылығын тудырды болжам базасы үшін экономика министрлігі бір долларға 470 тенге денгейін теңге деңгейін алып жалпы ішкі өнім бойынша деректерді жарелады. мұндай сандарға жауап ретінде депутаттар парламентте болған бектеновке сұрақ қойды жауабын бірге білейік жыл басында үкіметтің кеңейтілген отырысында президент экономиканы 2029 жылға қарай 450 миллиардқа дейін ұлғайтуды бағдар берді ол үшін жалпы ішкі өнім жыл сайын кем дегенде алты пайызға өсуі керек ал экономика министрлігінің болжамы бойынша 2025-2029 жылдары жалпы ішкі өнім деңгейі жылына бес бүтін оннан бір пайыздан бес алты пайызға дейін болады в связи с чем такие жалпы ішкі өнімді екі есе арттыруға себеп қандай бұл президент тапсырмасын орындауға қателіктерге ұрындырмай ма нақтылап алу маңызды оған бектенов бір мәселе өзекті деп жауап берді және депутаттар әлеуметтік экономикалық даму болжамы туралы айтты көрсеткіштерге қол жеткізген кезде ішкі жалпы өнім 2025 жылы 321 миллиард доллардан 2029 498 жылы 498 миллиард долларға дейін артады таким образом задача бұл көрсеткіш негізінен ауыл шаруашылығы он бір бүтін құрылыс он бүтін оннан және сауда алты бүтін пайыз өңдеу өнеркәсібі төрт бүтін оннан сегіз салаларында оң серпінмен қамтамасыз етілген аталған кезеңде мұндай өндіру көлемі төмендеп кетті мұндай өндіру көлемі төмендеді бұл жалпы ішкі өнімнің өсу қарқынына теріс әсер етеді биылғы жылы экономикалық өсуі мұнай емес сектордың салалары есебінен болып жатқаны атап өту маңызды бұл оң нәтиже және экономиканы әртараптандырудың жалғасып жатқан көрсеткіші бұл міндет деп атап өтті премьер оған жету үшін экономиканы әртараптандыру және шикізатқа тәуелсіздіктен бас тарту бойынша белсенді жұмыс қажет сондай ақ ол тоғыз айдың қорытындысы бойынша жалпы ішкі өнім өсімі мұнай өндірудің төмендеуіне қарамастан төрт пайызды құрағанын еске салды то есть мы растем за счет других артта қалған салаларды жеделдету үшін қажетті шараларды дергезінде кезінде қабылдап күнделікті мониторинг жүргізу керек Әкіндіктер өнде өнеркәсібін қолдауға сондай ақ құрылыс пен сауданы ынталандыруға баса назар аудару қажет мұнда үлкен резервтер бар үкімет бұл жеткіліксіз екенін түсіндірді сондықтан республикада ірі жобаларды іске асыру үшін экономикаға елеулі инвестициялар тарту бойынша жұмыстар жүргізілуде одно из точек роста мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдар осы жылдың соңына дейін барлық ресурстарды экономиканың сапалы өсуіне жұмылдыруы керек қазіргі жағдайда бұл оңай шаруа емес сондықтан осы бағыттағы күш жігерді еселей түсу қажет ол үшін министрліктер мен өңірлер үйлесімді әрі тиімді жұмыс істеуі тиіс сонымен қатар ұлттық жоба инженерлік инфрақұрылымға елеулі жаңартулар әкеледі деп атап өтті бектенов аржан айнула әйгерім ғинаят ттк қырық телеарнасы астанадан